Қыздар, мен бүгін биф строганов дайындаймын. Өте дәмді тамақ. Подливасына пюре, рис, гречка қосып жасаса болады. Бұл жерде жылқының еті, яғни сүйектері майдаланып шабылған, және кішкентай еттер де бар арасында. Менің етім қазанда қайнап жатыр, астын басып қойдым. Өзімнің қалауымша сарымсақ қостым, яғни чеснок қостым. Аздап бір бас қана чеснок қостым, өйткені балдар өте қатты жақсы көре бермейді. Және оған қасында гарнирға картошка дайындап жатырмын. Негізі гарнирға рис дайындаса да болады, яғни күріш дайындаса да болады. Мен бұл ыдысымда 5 түйірік картошка, оны осылай пісіруді шештім, өйткені осылай сыртын ашып майдалап тураса тез піседі, және ыдысқа 5 картошка еркін сеп кетеді. Етім сәл қайнағаннан кейін осы сәбіздерді қосамын. Етіме сәбізді қостым. Бір ғана сәбіз қосуға болады, немесе әркім өзінің қалауынша сәбіз қосу керек. Менің картошкам, яғни гарнирға дайындайтын картошкам пісті. Мен оны қазір мына вилкамен майдалап езетін болам. Оған осындай сары май қосып араластырам. Сол кезде дәмі керемет шығады. Негізі бұны миксермен де араластырса, өте ұсақталып әдемі болып шығады. Бірақ мен миксерді қолданған жоқпын, себебі үйде кішкентай бала даусынан қорқып оянып кетеді деп, міне мынандай көлемде май салдым. Кейде картошканы қабығын әбден жуып, картошканы қабығымен асып жатамыз. Бірақ одан гөрі мен осылай бағанағыдай турап, өстіп асып пісіргенді жөн көрдім. Өйткені картошкам көп құрғақ болмайды, және бұған кішкене су қосам, жеңіл болу үшін, құрғақ болмау үшін су қосып, осылай вилкамен езіп алам. Айтпақшы қыздар, менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Мен күнде әртүрлі тамақтармен бөлісіп отырам. Келесі видеомда пісіретін тамағым көкси. Ерекше етіп көкси пісірем. Соны жіберіп алмас үшін тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, бөлісіп отырыңыздар. Қыздар, менің тамағым дайын. Подливасына рис, немесе гречка, немесе рожки жасаса болады. Ал мен пюре жасадым. Және кетчуп қостым, дәмін келтіру үшін. Сүйек және майда еттер, асылған жұмыртқа.